Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Динара Кунафина. Шет мемлекеттерге әуе рейстері қысқартылуы мүмкін. Себебі Қазақстан 14 күннен бері қызыл аймақта тұр. Алматы, Нұр-Сұлтан қалалары мен Алматы облысында эпидемиологиялық ахуал әлі де күрделі. Жеті облыс сары аймаққа ауса, екі өңір жасыл аймаққа өтті. Наурыз айымен салыстырғанда вирус жұқтырғандар саны 3 есеге көбейген. Ел бойынша инфекциялық ауруханаларда 32 мыңнан астам төсек дайындалса, қазір оның 40% толды. Жансақтау бөлімдерінде 3 мыңға жуық орын бар. Вирустың таралуын азайту мақсатында вакциналау кең көлемде жүргізіліп жатыр. Күні бүгінге 120 мың медицина, 40 мың полиция қызметкері мен 46 мың педагог вакцина алған. Вакциналаудың алғашқы кезеңінде 400 мың адамға екпе салынды. ПТР тестілеу тәулігіне 48 мыңға жеткізілді. Еліміздің бас санитарлық дәрігерінің айтуынша, инфекцияның жаңа штамның пайда болуына байланысты ковидті екінші рет жұқтырғандар саны артуы мүмкін. Әзірге екі жағдай анықталған. С начала апреля в регионы поставлено более 900 023 000 доз вакцины «Спутник Ви». Сәуірдің басынан бастап өңірлерге 923 мың доза «Спутник Ви» вакцинасы жеткізілді. Айдың аяғына дейін тағы 910 мың доза «Спутник Ви» мен 500 мың доза басқада өндірушілердің өнімі жөнелтіледі. Оған қоса 25 мың доза «Казвак» вакцинасы бар, яғни 2 миллион адамның вакцина алу мүмкіндігі бар. Вакцина қолжетімді болуы үшін еліміздің бас санитарлық дәрігерінің қаулысымен адам көп шоғырланатын жерлерде вакциналау ұйымдастырылады. Ашық қосымшасына қызыл аймақта тұрған 437 нысан қосылған. Қосымшаны 175 мың адам жүктеп алған және тәулігіне 34 мың адам қолданады. Қосымшаның көмегімен 347 адамнан вирус анықталды. Эпидемиологическая ситуация в Турции складывается достаточно сложно. Түркияда эпидемиологиялық ахуал күрделене түсті. Вирус жұқтыру көрсеткішін айтар болсақ, күн сайын 5 мың жағдай тіркеледі. Бұл біздің елдегі жағдаймен салыстырғанда 5,5 есеге көп. Сондықтан бүгін ведомствоаралық комиссия отырысында Түркиямен арадағы әуе рейстерін қысқарту туралы ұсыныс айтылды. Қазір бұл ұсыныс қаралып жатыр. Қызылорда облысына коронавирусқа қарсы вакцинаның 5 мың дозалық партиясы жеткізілді. Қазір «Спутник V» препаратын емдеу мекемелеріне бөлу шаралары жүргізіліп жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше 13 мыңнан аса қызылордалық екпе салдырған. Ал вакцина алуға ниет білдіргендер қатары көбейіп келеді. Қазір жұмыс істеп тұрған 16 бекеттен бөлек ірі сауда нысандарында тағы 5 вакцина егу орталығын ашу жоспарда тұр. Эпидемиологиялық ахуал бойынша сары аймақтағы Қызылорда облысында соңғы тәулікте 32 тұрғыннан COVID-19 анықталды. Жұқпалы аурулар ауруханасында 217 науқас бар, оның 11-і жансақтау бөлімінде жатыр. Сол 5 мың дозаның 4400-і біз облысымыздың аудандарына жеткізетін болады. Қармақшы ауданына 300 доза, Арал Қазалы аудандарына 1000 дозадан, Байқоңыр қаласына 200 доза жіберілетін болады, Жалағаш, Сырдария аудандарына 200 дозадан, ал мына Шиелі, Жаңақорған аудандарына 1000 дозадан баратын болады. Алматы облысының Балқаш ауданында коронавирус инфекциясын жұқтыру дерегі бәсеңдеді. Дегенмен арқаны кенге салуға болмайды. Қызыл аймақтағы ауданда қазір 40-қа тарта науқас ауруханада жатыр. 8 адам ауыр халде, қалғандарының жағдайы тұрақты дейді аудандық аурухана дәрігерлері. Ардақай Барлы әңгімелейді. Балқаш ауданы бойынша сәуір айының басында бір күнде 23 адамнан коронавирус инфекциясын жұқтыру белгілері анықталса, қазір бұл көрсеткіш айтарлықтай төмендеген. Күніне 2-3 адамнан ауруханаға жатқызылып жатқан жайы бар. Бақбақты ауылындағы екінші деңгейлі инфекциялық ауруханада қазір 30, Бақанас ауылында 8 адам ем қабылдап жатыр. Балқаш ауданы бойынша бүгінге дейін 10484 ауыл тұрғынынан ПТР анықтамасы алынып, 198 адамның анализі оң нәтиже берді. Күллі әлемді жайлаған індеттің аудан орталығы Бақанас пен Балатопар, Бақбақты, Ағдала ауылдарында кең тарағаны байқалады. Аудандық аурухана ғимаратында күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатқандықтан Бақбақты ауылындағы дәрігерлік амбулаториядан 100 төсектік стационар құрылып, науқастарды қабылдай бастады. Жағдайлары тұрақты, барлығы емдерін алып жатыр. Жағдай ауыр түскен науқастардың 9-ы кешегі күнге шығарылды, бүгінгі күн 5-еуін шығарып жатырмыз үйіне. Осы індеттің екінші кезеңі толқыны басталғандағы бері 2 өлім жағдайы тіркелді.
коронавирус инфекциясынан көз жұмған екі науқастың қант диабеті, төртінші деңгейлі семіздік сияқты қосымша аурулары болған. Жақында тағы 50 адамнан анализ алынып, тексеруге жіберілді. Балқаш ауданы бойынша коронавирусқа қарсы егу пункттері 4 ауылда жасақталды. Ал Шалғай ауылдарға жылжымалы егу кешені қызмет көрсетуде. Ауданға 950 вакцина бөлінген, оның ішіндегі 800-ін, бүгінгі таңда 800-іне салынды, әлі де вакцинация жүруде. Бір күн алып, жарты сағат күтіп отырық, дәрігерлерін бақылауында. Сол жарты сағаттан дәрігерлерге қайттан тексеріліп, үйімізге қайтамыз. Осы, ешқандай реакция жоқ. Әуелі Аллаға, сосын дәрігерлерге сеніп отырып, осы вакцинаны алып, иммунитетті көтереді дейді. Жағдай ауыр 8 науқас Бақанастағы бірінші деңгейлі инфекциялық стационарға орналастырылды. Ауру жұқтырғандардың дені егде және орта жастағы адамдар. Сондықтан аудан тұрғындарына карантин талаптарын қатаң сақтау керектігін ескертеміз дейді дәрігерлер. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Алматыда 121 адам бизнес нысандарына кіре алмады. Оның 110-ы COVID жұқтырған. 11-і қауіпті індетке шалдыққандар мен байланыста болғандар. Бұл деректі Ашық қосымша анықтап берді. Әзірге бағдарлама мегаполистегі 300-ден аса орта және шағын бизнес нысандарында жұмыс істейді. Олардың қатарында фитнес орталықтар мен спа салондары, боулинг және компьютерлік клубтар бар. Бұл жаттығы залы Ашық қосымшасын алғаш болып қолданғандардың бірі. Бағдарлама ақпан айында пилоттық жоба ретінде енгізілген кезде қажетті құрылғыларды орнатып алған. Содан бері келушілердің статусын өздері ақ біліп отырады. Мәселен, осыдан 2 күн бұрын бір жас жігіт жаттығу залына кірмек болған. Ол ауырып жүргенін ешкімге айтпаған, тек Ашық арқылы QR-кодты сканерлегенде қызыл статус анықталған. Бір жас жігіт келді, Ашық қосымшасымен сканерлеуді өтіндік. Ол да ештеңе демеді. Өтінішімізді орындады. Статусы қызыл болып шықты. Сыртынан қарасаңыз ауырып жүргені байқалмайды. Өзі де мұндайды күтпесе керек, бірден кетіп қалды. Біз ол туралы тиісті жерге хабарлап, ғимаратты түгелдей залалсыздандырып шықтық. Онымен сөйлескен әкімші де ПТР тест тапсырды. Абырой болғанда нәтижесі теріс шықты. Болғана емес, Ашық 4 күн ішінде Алматыда дәл осындай 121 адамның статусын анықтап берген. Олар дәрігердің кеңесін тыңдап, үйлерінде болуы тиіс еді. Дегенмен қауіпті вирус жұқтырғанын біле тұра көпшілік баратын жерлерге кіруге ұмтылған. Барлығы әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалады. Әрине, мұның бәрі бизнес нысандарының жұмыс істеу үшін жасалып отыр. Оның үстіне бұл жоба қызыл және сары аймақта жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Жаттығу залына, боулингке, компьютерлік клубқа болсын, осы Ашық арқылы кірсе, онда ол адамның өзі де сол жердегілер де ауру жұқтырмайтынына сенімді болады. Қызыл статус COVID, сары вирус жұқтырған адамдармен байланыста болған, көк байланыста болғанымен ПТР нәтижесі теріс шыққандар. Ал жасыл ешқандай ауру белгісі жоқ дегенді білдіреді. Дегенмен қазір қала тұрғындары барлығы дерлік Ашық қосымшасы жайында біле бермейді. Енді бұл бағдарламаға кинотеатрлар, театрлар, караоке, концерт залдары да шетінен енгізіле бастайды. Мамандар сол кезде халық толығымен хабардар бола бастайды деген сенімде. Айта кетейік, кез келген адамның ПТР тест қорытындысы Ашық жобасында көрініп тұрады. Сондықтан бұдан былай вирус жұқтырған адамның сайрандап жүруіне жол берілмейді. Қарлығаш Қайыпбекова, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан. Қарағанды облысында қазынаның миллиондаған қаржысына салынған күре жолдың сапасы сыр берді. Қарқаралы қаласы мен Қасым Аман жолы фаулын жалғап жатқан 33 шақырым жолға жарты жыл бұрын ғана асфальт төселген. Қазір шұрық тесік. Мәселенің мән жайын аймақтағы тілшіміз Арда Қасылханұлы біліп қайтты. Жолдың сапасы мен стандартқа сай келмейді, жіптіңізге. Қарқаралы қаласы мен Қасым Аманжолов ауылы арасындағы 30 шақырым жол былтырғана күрделі жөнделген. Ол үшін қазынадан 818 миллион теңге қаржы бөлініпті. Алайда жарты жыл өтпей жатып асфальт жарылып жатыр. Әлі грузовой машинелер жүрген жоқ. Өйткені ауыл болып жағдай жасап жатырмыз жүк машинелерін жүргізбеуге. Енді бұл жеңіл машинаның дөңгелегіне шығып кетті. Ертең енді отын тасу, көмір тасу басталады. Жүк машинелерге келгеннен кейін мынауымыз қазір мысалы бір жыл болған жоқ. Мынандай шұңқырлар бар. Енді амандық болса күзге дейін мыналарыңыз үлкен-үлкен шұңқырға айналады. Жылдар бойы жол азабын тартып келген ауыл жұрты жұмыстың сапалы атқарылуын өз бақылауына алмақшы болып, 10 адамнан тұратын комиссия да құрған. Олар қаншама олқылық танытып, мердігерге талап қойғанымен нәтижесіз. Біздің жолдың мынау основаниясы жоқ.
Смета бойынша ол основания қарастырылмаған бізде. Асты глинистый. Бұл глинистый жер болғандықтан ол қанша үстіне неше сантиметр асфальт салсаңызды, ол бәрбірде батып кетеді ертең жүк машинелер жүрген кезде үстінен. Бір жыл болған жоқ, 5-6 ай өтті, бірақ осы 10% уже ұшыватыр, мысалы асфальттың ұшыватыр. Тұрғындардың талап арызы бойынша ұлттық сапа орталығы бұл учаскеге тексеріс жүргізген. Нәтижесінде жолдың әр жерінен алынған 60 кернінің ешқайсы да стандартқа сай болмай шықты. Оның бірнеше себебі бар дейді мамандар. Бірінші себебі мына ыстық асфальттың Қарағандыдан бірінші тасылуы. Ол жаңа Қасым Аманжоловқа жеткенше дейін өзінің температурасын жоғалтып, төселген кезде, жолға төселген кезде асфальт өзінің несін жоғалтып, құрамындағы сапасын жоғалтады. И сол себептен укаткасы дұрыс болмай, қазіргі жағдайда жолдың осындай болуы сол себеп болып тұр. Жолдың сапасыз болуының тағы бір себебі асфальттың астына қиыршық тас салынбаған. Ескі жолды қырып, топырақтың үстіне төсей салыпты. Ал мердігер болса, жұмысты жобалау сметалық құжатқа сүйені отырып жасағанын айтады. Демек, әу баста құжатты әзірлеген кезде ескерілу керек еді. Қазір жергілікті атқарушы билік өкілдері мердігерді сотқа берген. Бүгінгіні сол мердігерлермен бізде сот процестері жүргізіліп жатыр. Пайда болған жаңа айтып отырған ақауларыңыз кепілдік мерзімі ішінде өздерінің қаражаттарының негізінде қойылатын болады. Мердігер сапасыз жолдың әр жерін жамағанмен мәселе түбегейлі шешілмейді дейді тұрғындар. Ауыл азаматтары миллиондаған қаражаттың сұрауы болса, асфальт қайта төселсін деп талап қойып отыр. Себебі 2022 жылы жолдың кепілдік мерзімі аяқталады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Қарағанды облысында әкімшілік кедергілерсіз кәсіп ашуға болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Нұрлан Шабдар өңірге жасаған 3 күндік сапарынан соң осында қорытындыға келген. Заңнамаға жемқорлықтың жолын кесетін тағы қандай өзгерістер енгізілді? Тілші тарқатады. Қарағанды облысындағы автобус шығаратын мына зауыт өте қысқа мерзімде іске қосылған. Бұған бизнеске тұсау болатын түрлі бюрократиялық кедергілердің жойылуы ықпал етті дейді мамандар. Мәселен, елімізде мемлекеттік қызметтің 200-ге жуық түрі болса, соның 56% қазір электронды форматқа көшкен. Аймақта 48 фронт кеңсе және 18 сервистік әкімдік жұмыс істейді. Во всех городах, районах, области действуют проектные офисы Сарыарқа адалдық алаңы. Қазір өңіріміздің барлық аудан қалаларында Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі жұмыс істейді. Біздің облыс алғашқылардың бірі болып жақсылық акселераторы жобасын қолдады. Соның негізінде аймағымызда бірнеше волонтерлық корпус ашылды. Бұл шаралардың барлығы келешекте жемқорлықтың жолын кесуге көмектеседі. Әкімшілік кодекске енгізілген өзгерістер осыдан 10 күн бұрын ғана күшінеді. Соның арқасында елімізде жемқорлық қылмысын одан әрі азайтуға мүмкіндік туып отыр дейді мамандар. Мәселен, енді кез келген мемлекеттік орган басшысы сыбайлас жемқорлық қылмысына қарсы шараларды қолға алмаса, жазаланады. Если были определены Біздің мамандар сыбайлас жемқорлық қылмысына итермелейтін кез келген әрекетке сараптама жасайды. Егер ондай жағдай анықталса, мемлекеттік органның басшысына ескерту жасалады. Ал ол ешқандай шара қолданбай, жемқорлық әрекет бірнеше рет қайталанса, біз жауапсыз басшыны жазаға тартамыз. Мамандардың айтуынша, жыл басынан бері елімізде сыбайлас жемқорлық қылмысы 46% азайған. Себебі қазір қылмыстың салдарымен емес, себебімен күресуге басымдық беріліп отыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Үйлі болуды әр адам армандайды. Алайда оған қаражат жетпей жатса қайтпек керек. Мәселені шешудің бір жолын BI Group компаниясы ұсынады. Бұдан былай азаматтар көлігін пәтерге айырбастай алады. Жаңа бағдарламаның жай жапсарын тілшімізден білейік. Үйі жоқтың күйі жоқ. Әр адам алдымен басыбайлы баспанасы болғанын қалайды. Ал нарықта оған қол жеткізудің сан түрлі жолы бар. Енді мініп жүрген көлігіңізді де жылжымайтын мүлік аларда төлем орнына өткізе аласыз. Бүгін BI Group және Aster компаниялары тиісті келісімге қол қойды. Пәтер құны 20 миллион тұрсын деп айтайық, да? Бір немесе екі комнаталық пәтер болсын. Сіздің қолыңызда 5 миллион болатын болса, бастапқы жарна автокөліктің құны сол 5 миллион теңге тұратын болса, қолыңызда 10 миллион теңге бар деп ескерейік. Қалған 10 миллион теңгені сіз ипотека арқылы немесе біздің компанияның рассрочка бағдарламасын арқылы пәтерді сатып ала аласыз. Трейдинг авто бағдарламасы бойынша көлік құнын бағалау алдымен Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында жүзеге асады. Кейін Атырау мен Ақтауда бұл қызметті пайдалануға болады. Бағдарлама азаматтардың үйлі болсам деген арманын аз уақытта орындауға мүмкіндік береді. Себебі көлікті кімге және қалай сатамын деп әуре болудың қажеті жоқ.
Абсолютно никаких нет ограничений. Биай Групп компаниясынан пәтер таңдап алған соң біздің орталыққа келесіз. Көліктің қай түрін болмасын, өндірушісіне тарихына қарамастан қабылдаймыз. Қызметкерлеріміз санаулы уақыт ішінде құнын анықтап береді. Тағы бір жолы барлық рәсімді Aster.kz портал арқылы онлайн орындау. Мамандар бұл басты базына баспана мәселесін шешуде. Тиімді тетік боларына сенет. Тек тұрғын үй ғана емес, жылжымайтын мүліктің кез келген түрін осы тәсілмен сатып алуға болады. Назерке Тоқжан, Асхат Қарағушиев, Хабар 24. Алматыда тау етегінде орналасқан элиталық коттедж қалашығы топырақтың астында қалуы мүмкін. Себебі Сұңқар халықаралық трамплин кешеніне жақын жерден тағы бір құрылыс жұмыстар басталды. Бұл спорт кешеніне де қауіп төндіреді. Мұнда сырғыма қаупінің жоғары екенін мамандар да растап отыр. Сондықтан аталған жағдайға алматылық белсенділер алаңдауда. Толығырақ Жандос Айтбайұлы әңгімелейді. Трамплин кешені 2011 жылғы қысқы Азиада ойындарының қарсаңында пайдалануға берілген. Қазір карантин болғандықтан спорттық мәдени іс-шаралар өтпейді. Бұл таудан Алматы алақандағыдай көрінеді. Сондықтан қала тұрғындары осы жерге келіп серуендеуді дәстүрге айналдырған. Сұңқар халықаралық трамплиндер кешені орналасқан аймақта қазір үйлер көптеп салынып, ықшам ауданға айналды. Ол аз дегенде енді тура таудың етегі қазылып, тағы бір құрылыс жұмыстары басталып келеді. Мәселені байқаған алматылықтар дереу әлеуметтік желіге жариялайды. Қазіргі таңда ол жерге астынан қазылып, жаңа қатылавандар қазылып, шұңқырлар қазып, үй салынып жатыр дейді. Ол енді әрине, ол дүмпу болған кезде ол жерге қанша дегенмен қауіп бар. Өйткені мына толассыз жауын жауса да, үстіне оның Сұңқар тауының үстінде жаңа трамплинге ешқандай жаңағы су жүретін каналдар ештеме салынбаған, тек қана тас жол салынған. Ол тас жолдан судың кететін жері жоқ, жаңағы жауыннан аққан судың барлығы жаңағы тас жолдың үстімен ағып кеп айырылған сызықтардың ішіне барлығы сол жерге құйылып жатыр. Құйылады, содан бір қатты егер жауын жауса ол жерден сырғып кету қаупі бар. Мамандардың айтуынша, бұл қаладағы сырғыма қаупі жоғары аймақтардың бірі екен. Осындай қауіптің барына қарамастан құрылыс жұмыстарын бастап кеткен қандай компания? Оларға құрылыс жүргізуге кім рұқсат бергенін қалалық әкімдіктен сұраған едік, мардымды жауап ала алмадық. Қазір осы аймақты толықтай зерттеу үшін арнайы комиссия құрылыпты. 2016 жылдан бастап аталған учаске сырғыма қаупі бар қатарына жатады. Бұған арнайы сипаттамалар мен ұсынымдар мен көзделген паспорт жасалынған болатын. Қазіргі таңда 12 сәуір күні барлық мүдделі органдар мен әкімдіктің бірқатар басқармалар мен Қазгидрогеология, Институт география, Қазниса, Қазселден қорғау және төтенше жағдайлар департаментінің мамандары бірлесіп арнайы тереңдетілген зерттеулер жүргізілетін болады. Зерттеу нәтижелері 3 жылдан кейін ғана белгілі болады екен. Дәл қазір төніп тұрған қауіп жоқ, алайда апат айтып келмейді. Табиғат тосын мінезі танытып, толассыз жауын жауатын болса, таулардың сырғып кетуі мүмкін екенін мамандар айтып отыр. Сондықтан сақтық шараларын қазірден бастап қолға алу керек. Жандос Айтбайұлы, Кенжан Мыраев, Әбен Нарынбаев, Хабар 24, Алматыдан. Елордада жыл басынан бері әлеуметтік осал топтармен жұмыс істейтін 8 орталық ашылған. Мұндай орындар әуелі көп балалы аналар мен ерекше қажеттіліктегі жеткіншектерді тәрбиелеп отырған отбасылар үшін қажет. Орталықтардың мақсат міндеті не? Қандай бағытта жұмыс істейді? Нұрбек Байбосын жалғастырсын. Жанар Баймұхамбетова алтын құрсақты ана. 9 баланы дүниеге келген ол қазір осы орталықтағы тігін цехында еңбек етеді. Тапқан табысым бала шағамды асырауға жеткілікті дейді көп балалы әйел. Бұрындары жұмыссыз жүрген Жаннаны өз секілді аналар осында шақырған. Қазір екі қолға бір күрек ұстаған ол қыз жасауымен түрлі бұйымдар тігуді қолға алған. Ешқандай жұмыстан қашпаймыз. Қандай жұмыс болса, сол жұмысқа істеуге тырысамыз. Заказдарымызды қабылдап. Бұл жердің берері өте көп. Неге десеңіздер, алтын құрсақты аналардың біріншіден бас қосатын жеріміз бұл жер. Одан кейін бір-бірімізге көмектесе аламыз, сөзбен болса да. Қолымыздан кейін осы қазақ өнерін жоғалтпау біріншіден. Екіншіден сол көмек, Қазақстанда өзіміздің жаңағы отандық өнімді дамыту. Әлеуметтік осал топтармен жұмыс істейтін бұл орталықта оннан асана еңбек етеді. Олардың әрқайсысына жүктелген өз міндеті бар.
бірі тігін тіксе, енді бірі дайын өнімді өткізумен айналысады. Қазір көп балалы аналардың қолынан шыққан заттарға сұраныс та бар. 9-10 баласы бар аналар осында жұмыс істейді осы қоғамда. Білмеген аналарымызды тігінге де үйретіп жатырмыз. Енді көшеге шығып жүргенше үкіметке қол жайып, өзіміз нақабамызды тауып жұмыс істеген соны дұрыс деп шешім қабылдадық. Бір жыл бұрын ашылған қоғам. Осылай енді ақырын-ақырын жұмыс бастап жатырмыз. Ал алтын құрсақты аналар жұмыста кезде, олардың ұл-қыздары үйде білім мен тәрбиеден алыстамас үшін арнайы білім беру орталығы да ашылыпты. Қазір мұнда 90-нан астам бала келіп білім алады. Ағылшын тілі мен домбыра тартуды үйренгісі келгендердің қатары көп дейді осы орталықты құрған Ұлжан Мырзагелдиева. Көп балалы ана мемлекеттің қолдауының арқасында осы әлеуметтік жобаны қолға алғандығын айтады. Оқу орталығының басты мақсаты көп балалы отбасының балаларына тегін білім беру. Көп балалы отбасының балаларына көмек берудегі себебіміз ондай отбасына жағдайлар көп келе бермейді. Сондықтан біз қолдау ретінде мынау карантиндік талаптарды сақтай отырып, балаларға жағдай жасаудамыз. Үйімізде 5 баламыз, мен үлкенімін. Мен бұл жерге келіп атқаныма 2-3 ай болды домбыраға. Қосымша ағылшын маған бұл жерде оқыған ұнайды және жақсы түсіндіреді. Қазіргі таңда елордада ашылған 8 орталықта 100-ден аса қыз-келіншектер жұмыспен қамтылыпты. Ал мамандығы сай келмейтін кейбір көп балалы аналар қайта даярлау курсынан өткен. Жұмыстың ең негізі бұларға жандай балық бермей қармақ беру, яғни жұмыспен қамтамасыз ету. Бұл жұмыспен қамтамасыз ету болған кезде де бұл әкімшіліктің ынтасы емес, ол кісілердің өздерінің ынтасы. Солардың ынтасын жүзеге асырып, олардың бастамаларын қолдап, кей жерлерде ғимаратмен көмектесіп, кей жерлерде жандай жиһазбен көмектесіп, кей жерлерде азмаз жөндеу жұмыстарымен көмектесіп, кей жерлерде ақылмен кеңеспен көмектесіп, осындай орталықтардың ашылуына біз септігімізді тигізіп жатырмыз. Мұндай орталықтардың жұмысын жүйелендіру үшін алдағы уақытта бір терезе қағидаты бойынша қызмет көрсету жобасы жоспарға алынған. Ең бастысы халқымыздың санын көбейтіп, демографияға үлес қосқан алтын құрсақты аналар мен ерекше қажеттіліктері бар балалар тәрбиелеп отырғандар қандай да бір көмекке мұқтаж болмаса игі. Нұрбек Байбосын, Нұрғали Мамырбаев, Асхат Қарақойшиев, хабар 24, елордасы Нұрсұлтаннан. Алматы облысы Қарасай ауданындағы көп салалы ауруханасында үміт бесігі әлеуметтік жобасы іске асырыла бастады. Енді онда орнатылған байланыс орталығына қиын жағдайға душар болған болашақ аналар хабарласып, мамандардың кеңесіне жүгіне алады. Жобаны ұйымдастырушылар қыз-келіншектерге психологиялық және профилактикалық түсіндіру жұмыстарын жүргізу арқылы тастанды балалар санын азайтуды көздейді. Орталыққа хабарласқандардың аты-жөндері жарияланбайды. Мұндай байланыс орталығы былтыр Еңбекші Қазақ аудандағы ауруханада да ашылған еді. Ауруханамыздың әкімшілігі осы жобаны өте қатты қолдайды. Осының бәрі сәбилер далада қалмасын деп, жақсы ем көрсетуге осының бәрін ұйымдастырған болатын. Балалар мұздал қалмай, далада қалмай, мусорны ящикте талмайтындай. Үші біздің қолымызға түсін, ақында бөшеден керекті өмірін сақтап қалған тұрсамыз. Жалғастырайық. Шымкентте алдағы аптада нөсер жаңбыр жауады. Синоптиктердің болжамы осындай. Жауын шашын толассыз жауса, су қоймалары мен өзендер арнасынан шығуы мүмкін. Қатердің алдын алу үшін мамандар шаһар айналасында су басу қаупі бар деген аумақтарды тікұшақпен бақылап тексеріп шықты. Көктем шығысымен Шымкентте елең алаң кезең басталады. Бұл мезгілде шаһарда жауын-шашын мол жауып, су айдындары мен өзендер кез келген уақытта тасып, үйлерді су басуы мүмкін. Табиғаттың тосын мінезінен мұндай келеңсіз жағдай қалада талай рет тіркелген. Алайда төтенше жағдайлар департаменті биыл бұған дайындықты күшейтіп, алдын ала әзірленген. 5000-ға жуық қап пен минералды жаңағы заттар дайындалған. Одан бөлек 18 тонна және құм дайындалған. Жаңағы егер қауіп төнген жағдайда жеке құрам 992 адам мен 60 мотопомпа бүгінгі таңда күштер мен құралдары дайындыққа келтіріліп тұр. Кез келген жағдайда олар жедел түрде әрекет жасауға дайын. Шымкент қаласының аумағында 4 су қоймасы бар. Қазір бұл нысандар 80%-ке дейін суға толып тұр. Мамандардың айтуынша, бұл қалыпты жағдай көрінеді. Биыл жыл басынан бері жауын мөлшері мол түскен, су қоры да жеткілікті. Алайда бұған жергілікті жұрт алаңдамайды. Бұрын қауіп төнген осыдан бір 5-6 жыл бұрын. Кейін алдын бәрін жөндеп, бетондап,
бәрін жөнде қойды. Бұл денгей сәл көтерілген судың. Жаңбыр көп болды бірақ. Құтқарушылар қауіп әсіресе шағын су айдындары мен тоғандардан екендігін жасырмайды. Мәселен, бір ғана Бадам өзенінің өзінде су басу мүмкін деген 6 бөлігі бар. Шымкент қаласында құлақтандыру жүйесі ай сайын бізде жоспарлы түрде тексеруден өткізіліп отырады. Осы мына өздеріңіз көріп отқан Текесу су қоймасында да құлақтандыру жүйесі орнатылған. Мына төменгі Текесу ауылында мысалы 300 үй бар, 600 халық тұрады. Егер жаңағыдай бір қандай да бір төтенше жағдай орын алатын болса, құлақтандыру жүйесі арқылы хабарлама жасаймыз. Дәл қазір қалада су басу қаупі жоқ. Оған мамандар әуеден бақылау жұмыстары кезінде көз жеткізді. Бірақ арқаны кенге салуға болмайды дейді құтқарушылар. Кенет жаңбыр шелектеп жауса, жағдай қиындауы мүмкін. Айта кету керек, былтыр Шымкентте 30-дан астам үй су астында қалған еді. Руслан Бақытбекұлы, Рауль Ғабитов, Нұрмахан Мұсатов, Шымкент, хабар 24. Қостанайда жаңбыр суы жиналатын кәріз құдығынан қара сұйықтық алынғаны туралы айтқан едік. Мұнай өнімдеріне ұқсас сұйықтықты сараптамаға жіберген экологтар бүгін оның қорытындысын жария етті. Олардың айтуларынша, кәріз суына үлкен көлемде қолданылған техникалық май араласқан. Сол маңдағы мұнай өнімдері базасының оған еш қатысы жоқ дейді. Автокөліктерінен төгілуі мүмкін деген жорамалды да жоққа шығарып отыр. Мамандар кәріз құдығынан ағып, сай салада жиналатын су құрамын да тексерген. Ол жерлерде анықталған май көлемі көп емес, тобыл өзені таза деп отыр. Жаңбыр суы жиналатын құдықта техникалық майдың қайдан пайда болғандығы әзірге беймәлім. Бұл құдық қаланың ауыз су желісімен байланыспайтынын айта кетейік. Біз бұл құдық кімге тиесілі екендігін, қандай мақсатта қолданылатындығын сұрап, жергілікті атқарушы органға хат жолдадық. Жауабын күтіп отырмыз. Оны бақылауда ұстайтын боламыз. Тұрақты түрде мониторинг жүргізіледі. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арнақ ұсулы болсын.